Астананың 15 жылдығына орай бас қалада Астана құрдастары атты бірінші қалалық бал өтті. Дәстүрлі би кешіне 15 жастағы бозбала мен бойжеткен қатысты. Елорда мектептерінен іріктеліп алынған 25 жұп үздік атануға тырысып бақты. Қазылар алқасы үш кезең бойынша жас таланттардың өнеріне әділ бағасын берді. Бас жүлде бал ханзадасы мен ханшайым атағын 60-шы мектеп-лицейдің оқушылары жеңіп алды. Мақсат жастардың талабын ұштап, таланттарға жол ашу. Қатысқаныма үшін өте қуаныштымыз. Енді осы бал дәстүрге айналса, өте жақсы болады. Оқуымызды жақсы бітіріп, Қазақстанның болашағы жастардың қолында болса, біз осы сенімді ақтаймыз деп ойлаймын.